Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, осы қамшы алу негізі мұсылмандықтарда бар ғой или жоқ па? Жалпы қандай ем болсын, мына қамшы деген ол Құранның өзінде тұр. Көріңдер деген құрбан айында, құрбанның алғашқы 10 күнінде көріңдер мен жерді қалай қамшылағанын дегенде. Жер қамшы деген енді бұл қазақтың баяғы бағзы заманнан бері келе жатқан енді кие ғой. Қазақта бар ғой, қамшыменен ұрып отыру, қамшымен тұрған. Енді ол Құранның өзінде де айтқандар, мысалы әйелдің көріп мынандай жағдайға түскенде мінезі өзгерген кезде сол кезде үгіттеңдер деген. Егер ол үгітке көнсе, онда сабаңдар деген. Енді сабаңдар деп аударма солай да, бірақ ол деген қамшылау керек, тазарту керек мінекей. Құранның өзінде айтып тұр ғой. Айып пайғамбарға айтты, сен шимен болса дейді. Шимен болса әйеліңді ұр деген. Ши деген не, мына қамшымды сүйіп тұр ғой. Осының бәрі айналып келгенде перілігін шығарды. Бұрынғы біздің аталарымызда бұрып кәдімгі ана жынын тазартып жіберген уақыттар маралшан кезінде қамшымен бір ақ ұрады екен, болды анау үстіндегі еріп келген жыны сондай не, ол енді бұл қашаннан бар енді. Ал енді қазіргі замандағы енді қазір неге осындай енді осы қамшы туралы кейін қарама қарсы қайшылықтар түсіп пайда болып жатыр. Мына ата жолында қамшылады деп, мына Қостанайда біреу сол асыл өлік деп соңғы кезінде қамшыны қудалап жан жақтан ордалардан онда сот болды, осындай жағдай болды қамшыны. Бұның бәрі неден пайда болды? Осылардың бәрі Әблисістің сауынан. Біз сол қамшылайтын дәрежеге өзіміз жетпей, біз мына Құдайдан хабар алмай кәріміз, ой менде бақсылық қасиет бар, менде керемет бар, қатынға дейін қамшы ұстап еркек сабап осында керінше біз оны Әблистің қызметіне пайдаланып кеттік мына қамшыны. Жақсы аға, қамшыны қазір жалғастырамыз. Мен негізі айтып кеткім келеді да, менде достарым бар, ингуштар, сақалдылар, намаз оқиды. Соларға барып тұрамын, соның бір күні айтады маған, жаңағы қан шығарамыз дейді де, бұл жаңағы емдейміз дейді. Қандай ем? Хижма дейді олар. Хижма. Онда да сол жын шығару ғой. Жоқ, онда айтып кетейін аға. Сонымен жақсы дейді, ол қалай ем дейді? Жоқ, қара жаман нені шығарамыз дейді. Құран оқытты мына желкемнен бір лезвиемен түртіп қандар шығарған сияқты болды да, былай түртіп тұрады да. Білмеймін, Құран оқыды, бірақ одан мен әсер алмадым. Яғни Құран оқып осындай бір қаралықты шығаратын исламда бар. Иә, енді бұны қарай, бұл енді барлық нәрсе мына исламда бар ма, бұрын жоқ па деген осы әңгімелер бізді құртатын осындайына. Бұрын бар ма, жоқ па деген. Жалпы бұны мына бұрынғы барған болған нәрселер, мысалы бұрынғы осы пайдаланған емді Құранды, осылардың бәрі осы Құдайдың растығы болады да. Бәрі енді Құдайдың сол бергеніменен сол қасиетті адамдар соны меңгерген растығы. Бірақ осы заманға сай енді сол мына емдер бізге сәйкес келе ме, ол келмей ме? Тіптен қазіргі біздің дәрі дәрмектердің өзі, дозалардың өзі адамның осы бүгінгі жағдайына біз оны өлше алмаймыз. Өйткені біз ол үшін адамның бүкіл бар нәрсесін білетіндей, оны көріп отыратындай ол бізден құрал ойлап шығарған жоқпыз. Мынау жаны қандай, ондай не қажет, не зиян деген. Сондықтан бұның бәрі Құдай өзі көрсетіп отырады. Сондай қасиетті. Мысалы сен соны меңгерсең, сенің қасиетіңе қарай белгілі бір не көрсетіп отырады. Мынаны былай істе, мынаны былай істе деп. Сол сияқты енді мына аян менің енді қамшыңды өзін. Бізге сол қамшыны ұстадық, сол қамшының біздің ниетімізге қарай бізді жетелеп, біздерге осы қазіргі бұрынғы осыдан 9 жыл бұрынғы біздің қамшының әдіс тәсілдері мен қазір бүгінгі әдістер мүлде бөлек. Тіптен былтырғы жылғы мен биылғы жылдықтың өзі бөлек. Ол неге байланысты? Ол мына адамдар сонымен бар қарсылықтар пайда болып жатыр ғой. Енді қазіргі мысалы кезінде біз қалай болса қамшы ұстап жұрттан соған рахаттан тазарып қалдық дейтін болды, қазір оны ешқашан тазармайды. Ол өйткені мына менің өзім үнемі жетіліп отыруым керек, ізденіп отыруым керек, өзім тазарудың жолын білуім керек. Қай жерден кімнен пайда, мынау зиян тиеді, солардың бәрін мен күні бұрын сол алла тағаланың көрсеткеніменен амал қылып отыруым керек. Неден тазарайды сонда? Бұл енді айналып келгенде қазіргі жағдай, бұны кезінде болған маламат дейді. Маламат дейді, Абай атамыз айтқан, бұрын қазіргі адамдар әлемге қуат қоспақ түгілі бір біріне қуат қоса алмайды дейді. Әлемге қуат қосу деген не? Әлемге қуат қосу деген адам сыртында жеті өріс болады. Жеті өріс, жеті әлем мінекей. Әлем болса әлемнің белгісі адам, сол жеті өрісті толық мынау жабу керек. Сол өріс айналып сол жеті өріс алға әлемге қуат қосу үшін біз сол өрісті түзеу үшін бір бірімізге қуат беруіміз керек. Яғни қуаты көп тазарған адам
қуат әлсізге қуат беру, оны құрытқышқа қана өрістен береді. Яғни, саған өзіңнің белгілі жеті атаңмен келетін қуаттық жүйе бар. Несібен тағдырың ғой енді. Сол тағдырыңда сен жалғансыз, ол атаң келді, ол кезінде батыр болған шығар. Ол керемет әуле болған шығар. Ол сондай қуат меңгерген шығар, ол саған қазір жалған көз сен өліп қалуың мүмкін де. Ол аруақ қаған кіретін болса, бірден өліп қалуың. Сондықтан ол екі ортада, әл-фараби атамызған адам деген оптика деген. Яғни көзгілдірік сияқты. Ол біздерге арқылы сенің ата-бабаң өзің аруақ бізге арқылы келеді де, бізге арқылы сынады кәдімгі. Анау призмаға келіп жаңағы деген сәулені түсірсең, ол неше тұрып сынады ғой. Сол сияқты адамда сол анау өзі соны меңгергенде 11 түрлі соны сындырушы өзінің ішкі, мысалы бізде сол 11 бар. 8 бір қазақта айтады ғой, 8 қырлы бір сырлы дейді ғой. 8 қыр ол кез келген адамда болады. Қыр болу керек. Қыр неге болды? Анау ол тұрған қосындай көп сияқты нәрсе келген сәулелер ана қырдан сынады. 8 қырмен сыну керек. 8 қырлы болу керек, бір сырлы болу керек. А керінше мына қасиетті мегірін өгізде ол 11 қырлы болады. Сол 11 қырғынан сен шыққан сәуле саған енеді. Бірақ сол үшін ол рекорд неге? Ол рекордыда мына тасымалдаушы нәрсе болу керек қой, не нәрсенде? Осы қамшы. Мінекей. Қамшының өзінде енді айтылған оның өрілу тәсілі ол несі оны айта берсе сөз көп, ол басқа тақырып. Сондықтан қазіргі жағдайда қалай жағдай? Сендегі өзіңе Алла-тағала тағдырыңа байланысты сен 120, 120, 30, 130 жыл жасайсың ба, соған тағдырмен саған берілген қуаттар бар, ол қуаттардың бәрі қаяқтан табады? Ол сенің ата-баба әруағыңда тұр. Алла-тағаладан саған басқа ғой, ата-баба әруағыңда тұр. Сол ата-бабаңда тұрған әруақтардың оның бәрін кезінде сол меңгермет кірлі жүктер болды, ол бұрған енді қара қуаттар айналып кетті. Сол қуаттарды енді сен енді соны амал қылып, сауап қылып, соны Аллаға сен ана өліге иман бер, тіріге береке бер дейтін сен ата-бабаларың әуел амал қылмасаң, сен мына құрбандық шаласың, игілік істейсің, сауап жасайсың, қаз жасап жатсаң, сауап жасасың халыққа. Осың сонымен сен енді ата-бабаларыңа сен ана нұр алып беріп жатсың. Жеті атаңа. Ол нұрланды ма, енді сол нұрға алды ма, енді сол нұр алып берген сол қуаттар енді сен арқылы өтеді. Хан көрің бе, әлемге қосылу, жеті әлемге қуат берілу үшін, адамың сен жәннатқа қосылу үшін, енді өзің пендесіз арқылы өтеді, белгілі бір қасиетті адамдар арқылы өтеді. Егер де өзің ұрпағы болмаса, онда белгілі қасиетті адам сол сияқты біз арқылы өтеді. Біз бір жағынан біз осы арқылы әлемге қуат қосып жатырмыз, бір жағынан біз бір бірімізге қуат қосып жатырмыз. Бұл мынаны айтқанда қуат алмасу. Яғни осылай біз қазір енді мұның тағы несі, осы жерде сендегі жаман қуаттардың бәрін оны сен жағып үлгере алмайсың. Ол мүмкін емес. Оны менде оны мен жағуға онда менде не қаламын, өйткені айболаттар күніне бір 5-6 келіп кетеді. Ал олардың бәрі мүмкін емес қой енді. Сондықтан несі Алла тағала былай жаратып қойған. Қазір біз жаман дейтін. Біреулі боқта батыр. Жын дейді. Иә, жын дейді. Жын дейді. Олар енді мәнісіне барып жатқан жоқ қой. Олар соны басқа бәле тілдің деген, мысалы сенің неңді тілменен өзі тартып алады. Сендегі ана қарауаттарды сен ниет қылдың, Алла қара жақындардың ең соны Алла тағала солай жаратқан. Біз қазақ қазір бір бірімізге бір бірімізге жақсы қуатымыз жаман қуаттарды қосамыз. Осы жаман қуаттардың бәрі жиналып қазір сол ата жолын жамандаған, бос біздер жамаған, боқтаған осылардың бәрін енді ол жүк болып мінеді. Мінеки көрдің ба, бір жағымыз тазарып жатсамыз, екінші жағымыз жүктеліп жатамыз. Сөйтіп ауысады да ертең осының бәрі ел билеушілер, анау отырған имам, хазіреттер осылардың бәрі ұрпақтардан жүктеледі мінеки. Сонда бізге осы жоқ қамшы арқылы біз көбірек халықтың сол жамандығын шығаруымыз керек, өзінің ішінде тұрған жамандығын. Ол жамандықтың енді ол Алла тағала өзі біледі кімге. Мысалы сен ішіңнен сол жамандықтар көбірек шығарған сайын, енді сен енді тілің абай болу керек, ешкімді жамандамау керек, ешкімге артық сөз айтпау керек. Осы міндетті түрде сен ата дәстүрмен жүру міндеттісің. Болмаса ана қуаттар өзің қайттан енді. Арам тамақ жемеу керек, осы тазалық сақтау керек. Соны сен бір уақытсың ба, мысалы 40 күн соны сақтадың ба, 40 күннен кейін ол кетеді. Ол кімге барады? Ол Құдайдың ісі. Өзің сияқты айболаттар жүр, бірақ ол мынаны ұстанбайды. Ол сені боқтап жүр, ой анау қуып жүр, анау сөйтіп жүр. Ол соларға барады мінекей. Осылай біз қазір бір бірімізге осылай жақсыдан шыққан қара қуаттар. Иә, қара қуат. Енді жаным сен үлгірен тазармағандарың онда да. Тазарған тазарып жатсың ғой енді. Ал тазарта алмағандарыңды соған беріп жатсың мінекей осындай. Түсінікті. Енді деген қамшыға қылыш деді, сосын деген дүре деді. Иә. Қазір мына отырып алатын ол
енді ол отырып алатын мына адамды тен мына адамды бұл енді бұл қылыш дейді. Бұның өзі мен тұрып тұрып алған ол дүре болады. Дүре болады. Ол енді дүре ол не істейді? Адамда екі түрлі жиілік өріс бар. Сенің мына айналма өріс бар мінекей. Сосын сыртында айналмасаң қиын өріс бар. Енді қиын өріс деген сен мынау аяқтан жоғары қарай бір спираль сияқты денка бүйтіп неғыптан еркектікі жоғары қарай көтеріледі, әйелдікі керінше жерге қарай тартылады. Қиын өріс. Енді сол қиын өрісті біз жерге жалғау керек. Мұнында бар ғой, жалпы ашулансаң пайғамбардың сүннетінде бар, жерге отыр дейді. Ашулансаң жерге отыр дейді. Немесе дәрет ал дейді. Орыстарда бар, бір жолға шығарған присядим дейді ғой. На дорожку присядим. Сонда қазір сен түрегеліп тұрғанда ол өрісің таңдеге дейін келді, бірақ ол енді сен жерге толық жалғанбай, табан арқылы ғой. Енді сен қалай отырдың ба, құйрығыңмен бәрін мынау енді құйынды өріс, сен жермен жалғанасың. Яғни өз жеріңмен жалғанасың, тазарасың, жерден қуат аласың мінекей. Яғни ол мынау әсіресе адамды мына құйрық белде тұрады ғой, қара қуаттар. Осы қара қуаттар тазарту қиын дөріс. Бұл енді сен ішкі сүйегіңмен байланысты дүниемен. Анау дүре деген сырт көрісіңмен байланысты. Өйткені сыртқы мына отырып алған өте ауыр ғой дейді. Ауыр болады. Өйткені біраз нетіп қалдым да. Бұл жерде Құран мені қара. Бұл жерде сен анау сырт көрісіңмен, мен саған айтпаймын, іштей ғана оқимын. Бір сүрені, жеңіл сүрені оқимын. Нас сүресі, Фанақ сүресі, айту сол қандай салат, сондай сүресім. Бұл жерде енді зікір бар, аятыл күрсі. Аятыл күрсі деген кезде екеуміз бір өрісті қозғалып отырамыз. Сен өрісіңе мен кіріп аламын, сосын екеуміз бірге айналып отырамыз сол өріспенен. Сол ол менімен жалғанып алдың ба, енді менімен жалғанғаннан кейін қамшылаған кезде болды анау деген ол қана қамшыдан алған қуат, өрістегі қуат, енді ол анау сүйекке дейін қарай өтіп кетеді еттен. Сосын ауыр болады ол. Ауыр болады. Міндетті түрде ол. Бірақ оны бұны қазір кез келген ауырды, басыма ауырды. Іші өтеді, неше өтеді, кейбіреулер тіптен қамшыны аяқталмай қалады, ана іштегі қаралықтар шыға бастаған кезде рұқсат сұрайды. Я кейбіреу қашып кетеді. Қаралық шыға ма, ауырасың? Ауырады мінекей. Кәдімгідей баяғы ауырғандар қайтып шығады. Қайтып шығады. Ол енді қара, енді ертең сен енді қартаясың, сол уақыттарда мына қаралықтардың бәрі саған ауру болады. Күнә ғой. Ауыр болады, сен ауырасың, әлің кетеді, осындай. Ал сол есен сен қазір осындай жас кезінде өзің мүмкіндік көтеретін кезде сол күнәларды сен керек қарама қарсы бір уақытша ғана ауырып, бір 5 минут, 10 минут, мысалы бір күн ауырып, сен оның бәрін шығарып тастапсың. Демек енді сенде саған кепілдік бұрынғы біздің аталарымыз сияқты, сен етсең 80-90 қылған кезде осы қалпында тіп-тік жүретін жас жігіт сияқты. 80-90 байлар туғызатын дәрежеге. Бұнымен бірге бұнда потенция көбейіп жатыр ғой, көрдің ба? Қазіргі енді біздің қателігіміз неде тұр біздің? Біздің қателігіміз қазір бізде мына қазақ халқында мына ғылымға деген құлқы жоқ. Құлғым деген ұмытып қалған. Егер де өз жерде ағылшындар, басқа орыстар болатын болса, осыны зерттер еді да, сенің потенцияң қамшыға келген кезде потенция мен бүгінгі потенцияның айырмашылығы өз жер мен көктей. Мінекей. Бүгінгі потенцияң сен енді ұрығыңда, бүкіл барлығыңда тазарды, сен белгілік қуатың өзі күшейді. Тоқалалық болады. Енді қара, енді бұл әлемде жоқ нәрсе ғой. Біз әлемде жоқты осы қазақта бізде мақтаншық бар деген орында, керінше біз енді олар неге сүйтіп жатыр деген әңгімемен бізді аяқтан тартамыз мінекей. Міне біздің абай атамыздың қазақ тұрмас тұрықтап қызық пен тыныштыққа дейді. Бізге тыныштық та жақпайды. Бізге қызық та жақпайды. Біз үнемі өзгеріп отыруымыз керек та. Жан дүниеміз біреу асып баратса, біз ол да жақпайды. Неге ол алған менен асып кетті деген сияқты. Міне біз өткенде біздің діліміз ең жоғары қажет тұрғаннан кейін біз солма әбілеспен де көбірек ауырамыз. Міне. Ана біз басқа мысалы ана қара нәсілдер, қытайлар, олар неге ауырмайды? Олар айтамыз. Қараңыз, ауырмайды себебі оларда ділдің қаны төмен болғаннан кейін ондағы біздегі рухани ауру оларда болмайды. Орыстарда да бізде рухан, біз жалпы басқа тақырып қалай қарай. Рухани ауруымыз. Мұны жоқ, мұны айтқан осы қамшы сенің мұнысы. Мына рухани аурудан емделу. Бұл мына тәндік ауру емес, бұл рухани ауру сенің. Жаныңдағы бәрін сонда. Тәндік ауруды емдей ме? Енді сен оны өзің емдейсің. Көрдің ба, сенің өзім организм емес. Енді сенің ішіңде мына бүкіл қазір жан еніп жатыр. Жан деген енді
қай жерің ауырса, сол жерге жаныңген. Сен бүрегің ауырса, сен оны қапқара қатып қалған тас еді ол жібіді, анаған жаныңгенде сен бүрегің ауырады. Жібігені сезесің. Иә, жібіт. Денең бәрі. Бүкіл организм, бүкіл органдарың жібігені сезеді. Иә, соның бәрі ол жан беріп атыр. Жан беріп атыр ма? Енді сен жүйке жұмысы нелерің майда тамырсадан қалыпқа еніп атыр ғой. Ол миға келіп тұр, мимен басқарылып тұр. Ми арқылы жүрекке хабар беріп тұр. Егер де сенің мысалы аяғыңда бір жерде бір жаман нәрсе пайда болды, яна ол жара болуы мүмкін, я саған бір ұя салып алды деген жәндік қой, сенің ең қуатыңды соруға, сол кезде ол ғана жүйке хабар береді, мына жерде тосын нәрсе бар деп, сөйтіп миға хабар береді, ми жүрекке хабар береді, жүрек болады да тамырсаны анау барады да өлтіріп тастайды, ол керек емес, сонда жүрек сенің бүкіл тәніңді бақылап тұрады да, сонда бұл жерде жүрек арқылы сен өзіңді өзің емдейсің мінекей. Сен оны өзіңнен өзің сол анау нәрселерді шығарып тастап отырасың. Ішің өтеді, басқа қалады, өзің құбыстар болады, тіптен болмаған жағдайда, анау шыққан жерде денің бір жеңі жара шығып кетеді. Жара болып шығып кетеді. Сыртқа шығарып тастайды оның бәрін. Сонда ол тән осылай өзін өзін емдейді. Сонда бұның несі? Бұлдан енді әрі қарай бұдан не? Осыдан кейін сен жүйкең бәрі тазарғаннан кейін сен жаның бостандық алады. Түс көресің. Енді жаныңның бір несі бар. Жан мысалы өзінің қашықтығы болады. Бұл көлігіңе қандай мотор салсаң, көлің болсаң, сен де сол қашыққа барасың ғой. Оның қуаты сол сияқты жан қуаттана берген сайын, жан бірте-бірте жоғары жұлдыздарға бұрынған ол жан деген тіптен анау адам атадағы тарихқа дейін сол күмісшіп жалғанады. Күмісшіп. Ана күмісшібің қазір сен күмісшібің көп болса бір 5000 шақырымға жететін шығар. Бірте-бірте ол 10000 шақырымға болады. Бірте-бірте ол сенің жаның бүкіл жер шарын айналып келетін болады. Бірте-бірте ол сенің жаның ана күмісшіп ұзарған сайын ол сен келесі планетаға барып қайтуы мүмкін. Міне, ана миғраға шығу деген сол адамның жанындағы қуат қой. Мұхаммед пайғамбарымыздың жаны ең қуатты болғаннан кейін миғраға шыққан. Миғраға шыққан не? Ол тән мен арада күміс жіп жалғанып тұрды. Егер де ол күміс жіп ондай артық денеде күмісі болмайтын болса, онда ол миғраға жете алмайды. Сондықтан деген ондай күмісі көп кімдерде болады? Мысалы шейхтарда болады, әулиелерде болады. Соны Құран айтқан. Машайықтар мен ғалымдар, залымдар деген. Олар алтын күмісті жинап алады да алаң жолынан тосады деген. Міне Құранда ол деген, ол ана алтын күміс жинап алып, ол оны аян көру оларды меңгермейді, ол біреуге қуат бермейді, олар кәдімгі өздерінше біз сопымыз деп мына ой алла өзі емдейді деп тап таза кәдімгі сөйтіп жүреді да, өздерінен басқа ешкім қоспайды, қуат қоспайды. Осыны айтады, мен қазір мына тарихат сопы дегендердің бәрі осылар қуат қоспауға осындай ілмістің қақпанына түскендер. А біз кезінше біз сол қуатымызды аламыз, береміз, қараланып жатырмыз. Енді оған ол неге барғанда Алла Тағала ол өзі есебін береді. Өзі реттейді. Өзі есесін. Ал мен онда істеуіме болады. Менде мысалы қазір ешкімге қуат бермесем, мен жасымда не болады, сондай нарттай болып сөйтіп жүрер едім ғой. Бірақ ол болмайды. Бізге Алла Тағала біз үкіммен аруақтың алдиямен жүруімізге осы ақбақсылық деген осы емес пе? Ақбақсылық деген осы. Мен қаншалыққа қуатым жетеді, Алла Тағала қашан тоқтатқанша мен осы қуатымды қосып, жинаған қуатымды беремін деп отырамын. Яғни бұл садақа бергенмен бірдей да. Жұрт сен ған тапқан былай садақа беріп отырсаң, мен оны соның орнына қуатыммен садақа беріп жатырмын. Мінекей. Жақсы. Қамшылай қазір. الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومن فضلهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك الآخر مرميكم أولئك أخم المفلحون وأنخوكم الشاقون أخنا إن خل الرحمن فالله الله لين دينه الله لين خل الله الله لين دينه الله لين خل الله الله لين دينه الله لين خل وين خل وين خل تنظركم جراج ونمنام لكم ما في سماعات ونمر من دلال يروين كنا في ذكر ما وين أينكم ما قل بغليب كنا في جل في ما شاء وصي أرض ريس السماعات ونمر من دلال وقفل سنقم وقفل مراجم الله إلا إلا ون تنظركم جراج ونمنام لكم ما في سماعات ونمر من دلال يروين كنا في ذكر ما وين
Еткеш байманың оладың оладың.